ядролық қару-жарақтың әлемдегі ең үлкен қорын емденіп отырған ақшының бұрынғы қорғаныс министрі Уильям Перридің пікірінше, Қазақстанның ядролық қарусыз әлем құру жолындағы еңбегі орасан. Кезінде қауіпті қарудың көзін жойған Қазақстан бұл күндері ядролық отын банкін құру арқылы маңызды қызмет атқарып отыр. Мәскеуде ядролық тұңғиықтың айналасындағы «Менің жолым» атты кітабын көпшілікке таныстырған саясаткер журналистерге берген сұхбатында осылай деді. Билл Клинтонның кезінде ақштың қорғаныс саласын басқарған Уильям Перри өткен өмірінің естеліктері арқылы ядролық қаруды қолданудың қаншалықты қорқынышты екенін баяндай. Кітапта сонымен қатар экс-министрдің ядролық қауіп-қатерді азайту жолында атқарған істері жазылған. Меніңше, Қазақстан бүкіл ғаламды ядролық қарусыз әлемге бастап келе жатқан көшбасшы елдің бірі. 1994 жылы Қазақстан өз еркімен ядролық арсеналдан бас тартты. Сондықтан Қазақстанның атқарып отырған рөлі өте маңызды. Және президент Назарбаев ядролық қарусыз әлем құру жолындағы ең көрнекті көшбасшының бірі.